негізі мына келесі шарттар орындалатын болса, ондай ұтыс ойындарына қатысуға болады деді. Бірінші шарты, қатысқан кезде сенің негізгі ниетің, мысалы бағанағы супермаркет айтты, келіп 10,000 теңгеге сауда жасасаң, онда мынандай ұтыс ойынына қатысасың деді. Сенің сол кездегі барып қатысуың, қатысудағы ниетің лотерея болмау керек деді. Лотерея болмауы керек деді. Дінімізде бұл ниет деген нәрсе өте үлкен рөл ойнайды. Үлкен рөл ойнайды. Кейде қарасаңыз, сыртқы көріністе шариғат рұқсат берген іс, бірақ адамның ниеті өзгерген кезде оның үкімі өзгеріп кетеді. Жай ғана қарыз алуды қарастырайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадис шарифінде айтады: кімде-кім адамдардан қарыз алып, ниеті қайтару болатын болса, мұқтаж болғандықтан да қарыз алды, бірақ ниетінде қарызды қайтарып беру бар, аддаллаху анху, Алла тағала оның қарызды өтеуіне көмектеседі деді. Кімде-кім адамдардан қарыз алып, қарызын қайтармайтын болса, қайтару ниетінде болмаса, Алла тағала оның ісіне, кәсібіне береке бермейді. Жалпы хадисті тікелей аударатын болсақ, атляфахуллах, оны құртады деді. Ол адамды құртады. Қарап отыратын болсақ, сыртқы көріністе мынау да қарыз алды, мынау да қарыз алды. Бірақ мынаның ниеті қайтару, екінші адамның ниеті қайтармау. Екеуінің үкімі өзгерді, Алла тағаланың оларға мәмілесі де өзгерді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам амалу ниет, амалдар ниетке байланысты деді. Екі адам Мадинаға бірдей хиджрат жасады, бірақ біреуінің ниеті хадисте айтылғандай Алла және Алланың елшісі, екіншісінің ниеті дүние және әйел. Хадисте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осылай айтып жатыр. Яғни ниет қатты әсер етеді. Ниет қатты әсер етеді. Кейде дініміз сыртқы көріністе халал болған нәрсені адамдардың ниеті үшін оған тыйым салады. Мысалы, дінімізде байуль айна деген, жалпы шариғатта қарастырылған сауданың түрі бар, байуль айна деп. Сауданың бір түрі. Ғұламаларымыз айтады, бұл харам болған сауда дейді. Ол қалай болады? Мысалы, бір адам сізге келеді, маған қарызға ақша берші дейді. Сіз процентке ақша беретін адамсыз. Бірақ оны тікелей, мен саған 5,000 берем, 10,000 қылып қайтарасың деп айта алмайсыз. Тікелей бұл өсім қорлық, бағанағы риба болады. Сол үшін де сіз не істейсіз? Шариғатты айналып өту үшін сен мынан, оған ол зат керек емес. Міне мынау менің затым. Осы затты сен менен 10,000 теңгеге бағанағы неге ал дейсіз? Кейін төлеп, несиеге ал дейсіз. Кейін төлеп бересің деп. Сөйтіп затыңызды сатасыз. Міне мен саған мына затты 10,000 теңгеге саттым, бірақ неге? Рассрочкаға. Яғни ақшасын кейін бересің, бір айдан кейін деп. Сөйтіп екеуіңіз қол алысасыздар. Сіз саттым дейсіз, ол қабыл алдым дейді. Сөйтіп сауда бітті араңызда. Одан кейін сіз айтасыз: осы затты маған қайтадан 5,000 теңгеге нақты ақшаға, наличкаға сатшы дейсіз. Сөйтіп ол жарайды дейді де, оны сізге қайтадан сатады наличкаға. Сөйтіп әлгі затыңыз сіздің қайтадан өзіңізге қайтты. Сіз оған 5,000 теңге бересіз, бірақ ол сізден 10,000 теңгеге алған еді ғой. Оның мойнында қарыз қалып кетеді. Яғни 10,000 теңге қарыз болып қалды. Сіз оған 5,000 теңге бердіңіз, ертең бір айдан кейін ол сізге 10,000 теңге береді. Бірақ әлгі товар қайтадан өзіңізге қайтып келді. Сыртқы көрінісінде қарасаңыз сауда, бірақ ол жердегі адамның ниеті негізгі. Әлгі риба болғандықтан да дініміз оған тыйым салады. Сол үшін де бұл ниет деген нәрсе сауда саттық мәселелерінде өте қатты, өте үлкен рөл ойнайды. Енді ұтыс ойынына қатысқан адамның ниеті әлгі затты сатып алу болатын болса, бұл бірінші шарты. Одан кейін екінші шарты, сол затқа мұқтаждығы болатын болса дейді. Сол затқа мұқтаждығы болса. Егер мұқтаждығы болмайтын болса, онда да дінімізде рұқсат жоқ. Мысалы,
Бір сауда орталығы мынандай ұтыс ойын жариялады. Кімде кім балалардың сүтін сатып алатын болса, сухасимес дейміз оған, кішкентай балалардың. Ол мынандай ойынға қатысады деді. Сөйтіп еді, бойдақ бір бала, оның баласы жоқ, немесе бағана тұрмысқа шықпаған қыз, барып әлгі затты сатып алды. Оны ол кімге береді? Оны ешкімге бермейді. Оны ешкімге бермейді. Өзі де жемейді. Оны бұрын жейтін едік па, ана бір тәтті бір түрі болатын еді. Қазір білмеймін, ондай түрі бар ма, жоқ па? Жалпы сол. Алады да оны басқа біреуге бере салады. Бұның негізгі ниеті не болды? Әлгі ойынға қатысу болды. Затқа оның ешқандай бір мұқтаждығы жоқ. Немесе көлігі жоқ адам бір сауда орталығында кімде кім мынандай бір қосалқы бөлшек алатын болса, яғни запчасть алатын болса, онда мынандай ұтыс ойынына қатысады деді. Ол машинасы жоқ, мініп жүрген, әлгі затқа оның ешқандай мұқтаждығы жоқ, барды да бірақ сатып алды. Сөйтіп ұтыс ойынына кірді. Өзіне қажеті жоқ нәрсені алды. Бұл жерде де шариғатымыз оған рұқсат бермейді. Яғни біріншісі, ниеті ойынға қатысу болмау керек. Екіншісі, сол затқа мұқтаждығы болуы керек. Және үшінші шарты, дүкеннен әрдайым сол затты алатын адам болуы керек дейді. Сол дүкеннен алып жүрген адам болуы керек дейді. Мысалы, бір үлкен супермаркет жариялады. Аты береке дейді. Екінші бір супермаркеттен ол барып алатын, мынаның бағасы арзандау деп. Бағасы арзандау деп, екінші бір, мысалы бағана жақсылық деген супермаркеттен алатын. Мынаның бағасы қымбат деп оған бармайтын. Бірақ бір күн береке жариялады, осындай ұтыс ойыны бар, қатысатын болсаң, осындай нәрсені ұтасың деп. Сонымен ол барып, сол жақтан тауар алды. Арнайы, яғни ниеті қайтадан сол ойынға қатысу болды. Егер осындай жағдайлар болатын болса, онда дінімізде оған ғұламаларымыз рұқсат жоқ дейді. Оған рұқсат жоқ. Жалпы, ұтыс ойынына қатысты қазіргі кезде кең тарап жатқан ғұламаларымыз мына нәрселерді айтады екен. Ең біріншісі, ол таза ақшаға ойнатылатын нәрсе. Яғни ешқандай тауар жоқ, ақша төлейсің де әлгі нәрсеге қатысасың. Өкінішке орай, кейбір жерлерде тіпті осы дін саласында жүрген адамдар сондай бір нәрсені жариялады осы. Жақын күндерде осы бір 3-4 ай алдын умра ойнатылады деді. 3000 теңгеден жинаймыз, немесе 5000 теңгеден жинаймыз. Сөйтіп, ішінен, мысалы, 3000 адам қатысады, соның ішінен қанша адам? Бір 3 адам барады. Сөйтіп, адамдар ақша жинады. Енді кейбіреулер айтуы мүмкін, бұл жерде тұрған несі бар, не проблема бар, умраға барады ғой, жақсылық қой деген секілді. Дінімізде жалпынанда ереже бар. Әл-ғайату ля тубәррирул уәсиле. Яғни, ниетіңнің жақсы болуы шариғат тыйым салған нәрсені халал етпейді. Ниетің жақсы болғанымен, ісің шариғатқа сай болмаса, онда шариғатта оған рұқсат жоқ. Яғни, ол жерде тіпті умра ойнатылса да, қажылық ойнатылса да, оған рұқсат жоқ. Яғни, бірінші түрі бағанағы таза ақшаға бір ойынға кіру, ойынына кіру. Ешқандай тавар жоқ. Екінші жағдайда, егер тавардың бағасын қымбаттатпаса, және сапасын нашарлатпаса, және сондай-ақ сіздің ниетіңіз соған қатысу болмаса, сол затқа мұқтаждық болатын болса, және сіз өзіңіз күнделікті тұрақты алып жүрген жеріңіз болатын болса, бір күні барып қалдыңыз, затты сатып алып едіңіз, сізге айтты, міне, қазір бізде осындай ұтыс ойыны жүріп жатыр. Міне, сіз қазір 15 мың теңгеге сауда жасадыңыз, міне мынаны алыңыз, осындай күні ойнатылады дейтін болса, онда дінімізде оған рұқсат. Ал басқа жағдайларда оған рұқсат емес. Біз тіпті бұның дін саласына да кіріп кеткенін көрдік. Осыдан бірнеше ай алдын бір араб тілін үйрететін кітаптарға да сондай конкурс жарияланды. Кім сол кітапты сатып алатын болса, умра ойнатылады деді. Кітапты сатып алатын болса, умра ойнатылады. Енді кітапты
сатып алу ниеті болмаған, араб тілін үйрену ниеті болмаған адам барады да ол кітапты сатып алады. Және оның бағасы нарықтағы бағадан қымбаттау. Мысалы, немесе бағана кейбір өнер иелерін жариялап жатқаны. Менің мынандай кітабымды алатын болсаң, осындай ұтыс ойынына кіресің. Ол оның өміріне қызығып жүрген адам емес. Оның кітабын негізі тегін берсе де оқымайды. Ол негізгі нарықтағы бағасынан да қымбат. Сөйте тұра барып соны сатып алады. Неге? Оның ниеті әлгі бағанағы үйге, зәулім үйге, немесе қымбат көлікке қол жеткізсем деген ой. Яғни қарап отыратын болсақ, бізде адамдар осындай бағанағы жеңіл түрімен қазір дүниені қолына кіргізгісі келеді. Тағы бір қанша екінші бір сондай осыған ұқсаған дертке ұшырағандар бар. Бұл мынау букмекерский контораларды бағанағы кәдімгідей өзінің екінші үйі, екінші емес тіпті негізгі үйі етіп алған адамдар бар. Мен сондай адамдарды танимын, үйіндегі бүкіл затын ломбардқа тасып бітті. Бүкіл затын ломбардқа тасып, содан ақша алады да апарып ана жаққа тігеді. Футболға тігеді, ит жарысына тігеді, шошқа жарысына тігеді, ат жарысына тігеді. Бағанағы екі адамның бір-бірін бетін бағанағы қандала қылып, бағанағы бір-бірін төмпештегеніне тігеді. Ойының бәріне сол ақша ұтып алсам деп. Жеңіледі. Жеңіледі. Сөйтеді де бағанағы барып, әйелінің айлығын алады. Пәтерге төлеуге жиналған ақшаны алады, басқаны алады. Қалада 250 адамға қарыз. Ешқайсының телефонын алмайды, қашып жүреді. Өкінішке орай осындай дертке ұшыраған қанша бауырларымыз бар. Олардың да ниеті сөйтіп тез ақша көтеріп алсам деді. Оған мен мынау айлық 80 мың теңге айлық, сен мына жерде қарауыл бол десе, олар да істегісі келмейді. Істеп айлық алған күннің өзінде сол айлығын апарады да, әлгінде тағы да қайтадан букмекерский контораға апарып, бір мынанша гол салады, немесе мынандай раундта нокаутпен құлатады деп сөйтіп тігетті, соңында сол ақшасынан айырылып қалды. Бала шағасы нәпақасыз қалды, бала шағасы аузынан жүріп, өкінішке орай осындай дертке ұшыраған бауырларымыз көп. Қазіргі кезде тіпті дәрігерлер айтады, негізі нашақорлыққа тәуелділігі бар адамды емдеу әлгіндей осындай бір контораларға баса кіретін азар құмар ойындарына тәуелді болып қалғандарды емдеуден қайда жеңіледі. Неге? Өйткені оның басында проблема бар. Мен жеңіп аламын деп қанша ақшаны осы нәрселерге тіге береді. Оны жеңіп алған күннің өзінде де шариғатымызда ол харам ақша болып есептеледі. Неге? Өйткені ол құмармен келген нәрсе. Яғни жалпы дінімізде ондай бір жеңіл нәрселерге рұқсат жоқ. Жеңіл жерден былайда ақша таба салу деген секілді. Мысалы, тіпті бағанағы шариғатымызда тыйым салынған нарда ойыны. Мысалы, нардан қарайтын болсаңыз, ол жерде бағанағы тасты тастайсыз, қанша түседі, соған байланысты жүруіңіз. Ал енді мысалы шахмат деген ойын бар. Шахматқа рұқсат беретін ғұламалар бар, кейбір ғұламалар болмайды дегенді айтады, бірақ рұқсат беретін де ғұламалар бар. Неге? Өйткені ол жердегі ойын ол интеллектуалды, кәдімгі адамның ақылын істететін ойын. Ол жерде бағанағы тас қанша түседі, соған байланысты деген нәрсе емес. Яғни сол үшін де жалпы біз бағанағы кәсіпке, адал кәсіпке, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам әлгі қолы жырым-жырым болған, отын шауып жүрген адамды көрген кезде айтты ғой, мына қолдарды Алла тағала жақсы көреді. Мына қолдарды Алла тағала жақсы көреді. Неге? Және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтады, адамның тапқан ең адал кәсібі бұл өзінің қолымен тапқан кәсібі. Яғни сен шаршап қызмет етсең де, бағанағы мейлі ол денеңмен болсын, мейлі сен ақылыңмен болсын, оның барлығы сенің күш-жігер жұмсауың. Сол ең адал кәсіп болып табылады. Яғни сол үшін де осындай бағана ұтыс ойындарынан негізі сақ болуымыз керек. Енді кейбіреулерде сұрақ туындайды. Сонда қалай, мысалы қазір достар жиналып, кезек-кезек ғұмраға барып жатыр ғой, оған рұқсат емес пе деп? Жоқ, оған рұқсат. Оны бағана бұл жердегі әлгі лотерея ретінде ойнатылу мен бұл жердегі арасындағы айырмашылық те, мына жерде бір айналымда бәрі кезекпен барып шығады. Ол жерде жеребе тасталған кезде кім бірінші барады, кім екінші барады деген мәселе бар. Ал ана жақта үш адам ғана барады, болды, қалғандар қалады.
екеуінің арасында үлкен айырмашылық бар. Яғни мынау қазіргі тілмен айтқанда оны не дейді? Кейбіреулер чёрный каста дейді. Оңтүстік жақта гәп ойнау дейді, оны осы жақта гәп ойнаймыз дейді. Оған дінімізде рұқсат. Бірақ оның бір шарты бар. Қандай шарты? Егер саған бірінші болып түсетін кезек, бірінші болып келетін болса, барып келгеннен кейін қалғандарды лақтырмау керек. Ақшасын төлемей лақтырып кететін болсаң, онда харам болады. Болды, мен барып қойдым ғой деп ақша жоқ еді, ондай еді, ондай еді дейтін болсаңыз болмайды. Бұл жерде жақсылыққа, жақсылықта бір-біріңе көмектесіңдер деген оны аятқа кіргізуге болады. Яғни бір адамда мысалы қалтасында бірден умраға барып ақша жоқ, бірақ ол айына 20,000 теңгеден шығара алады. Сөйтіп бір жолы бір досын жібереді, екінші жолы, екіншісі, үшінші жолы, өзі, төртінші жолы, басқасын деген секілді. Бұған дінімізде рұқсат. Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.